Әл-Фараби ауданы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары сауда орындарын аралап, жеке кәсіпкерлерге е-салық бизнес мобильді қосымшасы жайлы түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Аталған қосымшаға ауданда 24 наурыздан бастап 1000-нан астам кәсіпкер тіркелген. Біз мына бүгін Әл-Фараби ауданында тіркелген дара кәсіпкерлердің бәрін е-салық бизнес мобильді қосымшасына тіркеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Мына бүгін Тәукехан көшесінде орналасқан дүкендердің бәріне шетінен кіріп, осы дара кәсіпкерлерге е-салық бизнес мобильді қосымшасына қалай тіркелу керек екенін, оның қандай плюстері бар екенін бәрін түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Кәсіпкерлер бұл бойынша енді қандай информация ала аламыз, қандай мәліметтерді көруге болады деген сұрақтар қойып жатыр. Оған бәріміз мамандарын түсіндіріп, бұлай тіркелген туралы анықтама ала аласыз, төлеуін атқан салықтарыңыз бойынша анықтама ала аласыз деген мәліметтер беріп жатырмыз оларға. Е-салық бизнес мобильді қосымшасы келесідей мүмкіндіктерді береді. Жеке кәсіпкер ретінде тіркеу есебіне қою және тіркеу есебінен шығару, салық режимін таңдау және өзгерту, жеке кәсіпкер қызметкерлері мен жеке тұлғалардың есебін жүргізу, қосымша чектерін қалыптастыруға, жоюға, авансық төлемге қосымша чегін беруге, өткен кезеңдер бойынша танылған табыстарды төлеу есебіне ақша қаражатын алу кезінде чектерді беруге, бұл ретте чектерді қалыптастыру қосылған құн салығын төлеушілер болып табылмайтын жеке кәсіпкерлер үшін қолжетімді. Данное приложение е-салық бизнес мобильді қосымшасы қолданба чектері бойынша кірістерді есепке алу, мобильді қосымша чектерінің негізінде салықтар мен әлеуметтік төлемдерді автоматтандырылған түрде есептеу, жеке кәсіпкерлер үшін салықтың және әлеуметтік төлемдердің есептелген сомасы туралы хабарламаларды қалыптастыру, автоматты түрде алдын ала қалыптастыру және мемлекеттік кірістер органдарына оңайлатылған декларацияны ұсыну мүмкіндіктерін береді. Бұдан бөлек е-салық бизнес мобильді қосымшасы салық есептілігін табыс етуді тоқтата тұру не ұзарту қайта бастауға және кәсіпкерлік қызметті оңайлатылған тәртіппен тоқтатуға жол ашады. Қосымша жеке кәсіпкер ретінде тіркелу және табыс туралы анықтама, жеке хабарламаларды алуға және автоматтандырылған есептеу нәтижелері бойынша есептелген салықтар мен әлеуметтік төлемдерді төлеуге мүмкіндік береді. Е-салық бизнес мобильді қосымшасын App Store, Play Market арқылы жүктеуге болады. Толық ақпаратты kgd.gov.kz сайтында немесе 1414 бірыңғай байланыс орталығы арқылы алуға болады. Шынар Оразова, Жабраил Қасымов, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.